Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Ақжарқын Тұрлыбайдың тағдырына араша түсті. Президент Қытайға сапар барысында сол елдің түрмесінде отырған отандасымыздың мәселесін көтерген. Бүгін орталық коммуникациялар қызметіндегі брифингте ел президентінің көрші мемлекетке сапары жайлы жан-жақты ақпарат берілді. Қасым-Жомарт Тоқаевтың президент ретіндегі Қытайға алғашқы сапары екі күнге жалғасты. Қос елдің мемлекет басшылары саяси және сауда-экономикалық қарым-қатынасты арттыруға бағытталған келіссөздер жүргізді. Нәтижесінде бірқатар құжаттарға қол қойылды. Көршілес елдердің ынтымақтастығын арттыратын келелі келісімдер жасалды. Ұзақ мерзімді стратегиялық қарым-қатынасты нығайта түскен жемісті сапар болды, деді президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли. Көршілес отырған іргелес тұрып араласпай, қарым-қатынас жасамай, алыс-беріс жасамай тұра алмаймыз, өйткені Қытай біздің Құдай қосқан көршіміз. Сол себепті осы Қытаймен бұл біздің байланысымыздың орнуы, оның мәңгілік стратегиялық әріптестік орнатуымыз заңдылық. Алдағы уақытта екі жақты инновациялық тың жобалар жүзеге асады. Цифрлық жүйе бойынша байланысты нығайтуға әсіресе біздің тарап ынталы. Қытайлық әріптестермен тиісті келісімге келдік. Болашақта Астана IT хабының негізінде инновациялық эко жүйелері дамыту мақсатында ортақ алаң қалыптастырамыз деп келістік. Саяси экономикалық ынтымақтастықтан бөлек президент тағдырына бүкіл ел алаңдап отырған Ақжарқын Тұрлыбайдың мәселесін де көтеріпті. Қытай тарапына қазақстандық бойжеткеннің жағдайын айтып араша түскен. Естеріңізде болса, осыдан 5 жыл бұрын Ақжарқын есірткі контрабандасымен айыпталып, өмір бойы бас бостандығынан айырылған болатын. Біз жол жүргелі отырғанда Қасым-Жомарт Кемелұлының атына анасынан өтініш түскен болатын. Осыған орай мемлекет басшысы Бейжіңдегі кездесулерде Қытай тарапына өзінің жеке өтінішін жеткізді. Жан-жақты талқыланды бұл мәселе. Оның нәтижелері бойынша сыртқы істер министрлігі арқылы осы жұмыс жалғастыру туралы уағдаластыққа қол жеткізілді. Өз тарапынан мемлекет басшысы бұл мәселеге үлкен көңіл бөліп отыр. Сондықтан сапар нәтижесі бойынша берілетін тапсырмалар тізіміне отандасымыздың тағдырына қатысты мәселе арнайы пункт ретінде кіретін болады. Сонымен қатар мемлекет басшысы Қытай төрағасын Қазақстанға шақырды. Бұдан бөлек бірқатар Қытай компанияларда біздің елмен ынтымақты арттыруға мүдделі. Асима Нұрбайқызы, Дархан Жұмашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.